Баршаңызға сәлем достар, бүгін сіздермен осындай творожный пирог жасайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен бөлме температурасындағы 130 грамм майды ыдысқа саламыз. Кейін оның үстіне 50 грамм қант қосып жақсылап араластырамыз. Міне осылай шанышқының немесе миксердің көмегімен араластыруға болады, жақсылап араластырамыз. Енді үстіне бір жұмыртқа қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. грамға бір шай қасық қопсытқыш қосып, араластырып, осылай електен өткізіп, қамырымызды араластыратын боламыз. Міне осылай барлығынды салып болған соң, қолымызбен араластырамыз, және де араластырған кезде осындай қамыр шығуы керек. Енді 24 немесе 26 сантиметрлік формамызды алып, қамырымызды формамызға осылай жаямыз. Осылай жан-жағына жайып шығамыз, енді қалған жартысынан жандарын жасаймыз ол үшін. Осылай жабыстыру арқылы біраз-біраздан қосатын боламыз. Жандары түсуі әрі әдемі болу үшін осылай шанышқының көмегімен істеп шығамыз. Салмасын дайындап болғанша холодильникқа қоямыз. Салмасын дайындау үшін 400 грамм сүзбеге 130 грамм қант қосамыз. Оған бір жұмыртқа және 50 грамм қаймақ салатын боламыз. Және осыдан соң жақсылап тұрып сұйық масса болғанша араластырамыз. Бұны блендерді немесе миксердің көмегімен жасауға болады. Міне мен осылай оңай болу үшін ең алдымен қасықпен, одан соң миксермен араластырдым. Міне салмасы осындай сұйық болып шығу керек. Енді бағанағы қамырымызды шығарып, осылай салмамызды үстіне құямыз. Ерекше дәмді және әдемі болу үшін осылай қарақаттарды жан-жағына салып шығуға болады. Қарақат міндетті емес, салмай қоюға да болады, немесе оның орнына мейіз де салуға болады. Енді 180 градуста 30-40 минут пісіреміз. Міне пирогымыз осылай беті қызарып піседі. Дәмі өте керемет, нәзік болып шығады, сіз де үйде жасап көріңіз. Мен үлкенірек формамен жасадым, сіз кішірек жасасаңыз, бұдан да биік көтеріледі. Дәмі деген сондай керемет. Егер тіптен холодильникқа салып қоятын болсаңыз, онда бұдан да қатып, ерекше дәмді болып тұрады. Баршаңызға рахмет, менің каналыма тіркелді деген ойдамын. Сау болыңыздар!